Алматыда қаланың қақ ортасында құрылыс заттарына толы қойма өртенді. Ішінде лак бояу өнімдері де болғандықтан қызыл жалын бірден шарпып кеткен. 500 шаршы метр аумақтағы өртті сөндіруге 21 техника, 100-ден астам адам жұмылдырылған. Әзірге өрттің неден шыққаны белгісіз. Өрт сөндірушілер 6 минутта жетіп, оны жарты сағатқа жетпей ауыздықтап үлгерді. Оқиға кеше кешкі 9-дың шамасында болған. Өрттің көштес орналасқан қоймаларға таралу қаупі туындады. Өрт сөндіру қоймасының тез тұтанатын бұйымдары битум, лак, бояу толтырылған себептермен қиындық туғызылды. Өртте штаб жұмысы ұйымдастырылып, үш өрт сөндіру учаскесі құрылды. Және олардың алдында міндеттер анықталды. Өрт сөндіру барысында қауіпсіз жерге үш оттегі және төрт газ баллоны эвакуацияланды.